Сонымен құрметті достар, Қызық Таймс бағдарламасы жалғасуда. Сіздермен бірге қызықты сюжет Айдара. Еркебұлан, маған мынаны айтшы, сен осы қай жерде демалғанды жақсы көресің? Енді мен кішкентайымнан шетелде демалсам екен деген арманым бар. Көз алдың елестетші. Жағажай. Теңіз. Теңіз. Күн ыстық. Рахат емес пе? Еркебұлан, ондай шетелің дәл қазір Қазақстанда да бар. Бізде де бар? Иә. Yeah. Қай жер ол? Нанғамай ауылы. Нанғамай ауылы? Нанғамай ауылы. Құрметті достар, Қазақстанның территориясында картаға енбей қалған талай елді мекен бар. Сол елді мекендердің бірі Нанғамай ауылы. Ол ауыл туралы ешкім білмейді. Оны ешкім көрмеген, оны ешкім зерттемеген. Соған қарамастан біз сол ауылды тауып, таныспақшы болдық. Ал ол үшін бізге көмектесетін сол ауылдың жергілікті тұрғыны бұдан бұлай біздің жекеменшік тілшіміз болатын Макс Мадмаксұлы. Ендеше құрметті достар, Нанғамай ауылынан тікелей репортаж. Макс? Макс, сіз байланыстасыз. Макс. Я, Марат, Еркебұлан, мен байланыстамын. Макс, Нанғамай ауылында Наурыз қалай тойланып жатыр? Бәрі керемет болды. Халықтар әлі күнге дейін тойлап жүр. Наурыз көжеге тойып жатқан шығарсыздар. Айтпақшы, Наурыз көже барлығына жеке болды. Ең дұрысы қалай қарсы алғанын өздерінен сұрап көрейік. Congratulations, Kazakhstan! Happy New Year! Woo! Ал жігіттер, Наурызға дайындық қалай? Жақсы! Наурыз көже жеп! Сонымен достан, Наурызға дайындық қалай? Жақсы! Сен Наурыз көжені ұнатасың ба? Ем, көже, жақсы көже. Рахмет, брат. Жолыққанша. Ем, ем. Наурыз көже жеп! Бажер ананас. Көбес өстімілу. Жүгіладан, сүй жылу. Бұлары азым, сәрімі. Jadra, Jaina, Kolo, Ona, Zurgen, Ara, Kasa, Naruz, Kote, Bolsa, Olo, Stombosa, Mak, Buz, Buz, Naruz, Kote, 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 Buz, Kazakhstan, Koto Time, Buz, Kote, Naruz, Kote, Buz, Naruz, Kote, Buz, Sizlerimen bolgan Max Madmaxulu, Nanğamay aulinan арнайы қызықтаймыз үшін. Сонымен құрметті достар, Макс бауырымызға үлкен рахмет. Біз онымен алдағы уақытта тағы да хабарласамыз. Біз әлде де картаға енбей қалған қазақ ауылдарын тауып, оларды сіздермен таныстыратын боламыз. Бастысы ауылға жиі барып тұрыңыздар. Негізі қазақтың аяғы тиген жердің барлығын қазақтың ауылы дей берсек болатын сияқты. Бүкіл жер планетасы біздің ауыл. Ендеше ауылда кездескенше.